Павлодар облысының Ақтоғай ауданына қарасты Әуелбек ауылына пошта бөлімшесі қажет. Себебі ауылда тұратын 200-ден астам зейнеткер зейнетақысын пошта арқылы алып, сәлемдемемен хат-хабар алмасы бүрінген. Елді мекенге Аманат партиясының мобильді қоғамды қабылдау бөлімі сапырлап барған. Көшпелі кездесуде ауылдықтар осы мәселені түбегелі шешіп беруді сұрайды. Интернет байланысының тұрақсыздығы да ауыл мектебі оқушыларының білім алуына кедергі келтіріп отыр. Қоғамдық қабылдау бөлмесіне келіп түскен өзге де бірқатар мәселе жергілікті атқарушы органдарға жіберіліп, қажет болған жағдайда республикалық деңгейде қаралады. Мобильді қоғамдық қабылдаудың көшпелі кездесулері өзге елді мекендерде жалғасады. Мобильді байланыс бар, интернет оқушыларға нашар болып тұр. Сол балалар кезде онлайн, офлайн оқиды, сол кезде ұстамайды бізде. Соны құрт береміз деп уже бәлен жыл айтқан, сол құрылмай жатыр. Жыл басынан Қазақстан әр ауылдық аймақ жерлерінде қоғамдық қабылдау өткізіп жатырмыз. Біраз адам қабылдадық. Бүгінгі күнде 10-нан аса 15 шақты адам қабылданды. Әртүрлі мәселелер бойынша. Міндетті түрде барлық қойылған сұрақтар, мәселелер осы жергілікті әкімшіліктің деңгейінде қарастырылады. Немесе республикалық деңгейде болса, ол республика деңгейінде қарастырылып, назарға алынады.